Сәлем достар, мен бүгін асханадағы 2-3 сөрені ойымда ұзақтан бері жүрген сөрелерді жинайтын боламын. Негізі осындай расылғам линияны жасағым келіп жүрген ұзақтан бері. Бүгін қол тиіп осыны жинайтын боламын. Менімен бірге болыңыздар. Жалпы осы безопасный кухняға көшкім келіп жүр. Негізі бүкіл ыдыстарда, мысалы, нержавеющий сталь, жаңағы антипригарный покрытиясы жоқ, сондай безопасный эко-посудаға көшкім келіп жүр. Жайлап ауыстыратын боламыз ыдыстарды. Қауіпсіз ыдыстар туралы тағы да видео түсіретін боламын. Қайсысын таңдау керек, барлығын айтамын. Без фанатизма, ақырын ауыстырып көреміз. Кеше сіздерге көрсетілген Кокобиден тапсырыс берген кітаптар өте иллюстрациялар анық, сондай мәнді, мағыналы, күшті екен, қатты ұнады. Тағы да тапсырыс беру ойда бар. Бүгін сіздерге осы чашканың историясын айтып бергім келіп тұр. Менің алыста тұратын подружкам бар. Осындай бір чашкасы бар, үнемі екеуміз әңгімелесіп отырған кезде маған кейде суреттерін жіберген кезде осы чашканы көріп қалатын болатын. Сосын магазиннен көремін де өзіме сатып аламын. Соны есіме түсіріп тұратын болған соң тоже менде болсыншы деген оймен. Сосын ол жаңа кезінде мен әлі пайдаланып үлгермеген соң қонаққа мамам келген кезде ұнатып қалады сол чашканы. Сосын как раз мен осындай үлкен, удобный іздеп жүретін, алып кетейін деп, жұмысқа қойып қоямын деп, солай. Одан кейін мен магазиннен қайтадан ала саламын ғой деп ойлап екінші рет барғанымда именно осы модель и бірдей түрі жоқ екен да. Сол бойы ұмытылып кетеді. Сол историяны подругама айтып жатқан кезде осы постаматтан маған салып жібереді ғой, сенде де осы чашка болсын деп. Сондай қызық историясы бар чашка. Каждый раз көрген сайын жылулықпен еске алып, чай ішіп отырамын. Далаға серуенге шыққан кезіміз, ағаштардың барлығы гүлдеп, осындай әдемі болып тұр. Кешкі тамағымызды ішіп болып, барлығын жинастырып, осы сөрелерді жинауды жалғастырдым. Результат осындай. Көңілімнен толық шықпады, негізі тағы да өзгерістер енгізу керек. Ыдыстарды жуған сайын осы шынылардың ішін содамен, шай қалдықтарынан тазартып өңдеп аламын. Және де осы ескі шыны ыдыстарды негізі көбінесе мен кекс пісіргенде формочка ретінде пайдаланамын. Сол үшін керек сатып қоямын. Негізі мен каналыма видеоларды озвучкасыз салатынның негізгі себебі мен видеоларды кешке қарай өңдеймін де, барлығы ұйықтап қалған кезде демалғанда осылай озвучканы жасауға мүмкіндік болмайды. Даусым жай шығады да, көбінесе озвучкасыз салып тастаймын видеолардың барлығын. Енді жаңа форматты саламын.